Бұрындары тек үлкен кісілердің ғана жүрегі ауыратын сияқты көрінетін, ал қазіргі кезде жүрек ауруы жасарып келеді. Тіпті еліміз тымыды елдерінің арасында жүрек ауруынан алдыңғы қатарларда екен. Осы жүрек қантамыр аурулары не себептен болады? Осы сауалдарға жауап беретін боламыз. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде аман болай хабары. Біз тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Жүрек аурулары бойынша сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Олай болса, мен өздеріңізді бүгінгі теледәрігерлермен таныстыра өтейін. Терапевт Толқын Нұрсағатқызы, және де Ақбота Бақытжанқызы, кардиолог, я, облыстық кардиология орталығының кардиология бөлімінің меңгерушісі. Қош келдіңіздер студиямызға. Енді жаңа жоғарыда айтып өттім, я, жүрек ауруы жасарып келеді деп. Бұрын біз кіші кезімізде жаңаға апа аталардың, я, үлкен бір елуден асқан ер азамат, әйел кісілердің жүрек ауыратын сияқты көрінетін расымен де. Ал қазіргі кезде жасарып келеді. Себебі неде? Жүрек қантамыр жүйесі аурулары, жаңа дұрыс айтасыз, бізде бірінші орында өлім жетім бойынша, әсіресе үлкен кісілерде былай қоя тұрғанда жастарда көп кездесіп келеді. Оның негізгі бірден бір себебі қазіргі жастардың салауатты өмір салтын сақтамауында, яғни аз қозғалыста, дұрыс тамақтанудың бұзылысында, ұйқының дұрыс болмауында, қазіргі гаджеттердің көптен көп қолдануы барысында дұрыс ұйқының сапасының төмендеуіне байланысты зат алмасу процесінің өзгерісінде. Көптеген жағдайларда біздің тәжірибемізде жастардың арасында тамақтану режимінің бұзылысына байланысты жиілеп кездеседі. Ол тез дайын болатын тағамдар, фастфудтар деп аталады, немесе газдандырылған тәтті сусындар. Соларды жиі қолданған кезде ас қорыту жүйесіндегі, зат алмасу процесіндегі бұзылыстардың салдарынан май алмасу процесі бұзылады. Ол тамырлардың майлармен бітелуіне алып келеді, және семіздікке алып келеді, және қан қысымының тұрақсыздығына алып келеді. Ақбота ханым, енді айтып отырсыз ғой, дұрыс тамақтанбаудың өзі жаңағы жүрекке әсер етеді деп. Бірақ көбісі олай ойламайды, иә. Біз жаңағы дұрыс тамақтанбасақ асқазанымыз не бауырымыз дұрыс жұмыс жасамайды деп жатады, иә. Енді дәрігерге барсақ та, иә, солай айтып жатады. Бірақ дұрыс тамақтанбаудың жүрекке қандай қатысы бар деген сауал туындайды, иә, осы жерде. Соған кеңірек айтып кетсеңіз. Мен муляждар алып келдім, сол барысты көрсетсем болады. Жақсы, тамақтан. Келіңіз, иә, студияға келіп түсіндіріп кетсеңіз болады. Так, ол жүректің өзі анатомиялық құрамы 4 камерадан тұрады, 2 жүрекше және 2 қарынша болып, және оның сыртын жүректің өзін қанмен қамтамасыз ететін өзінің тамырлары болады. Артерия арқылы қанмен қамтамасыз етіледі. Және осы тамырларды біз үлкейтіп қараған кезде мынандай бір тамырлардың көрінісін байқаймыз. Мынау адамның туылған кездегі тамырлары таза, бітелмей тұрған кездегі көрінісі. Ал мынау болса ақырындап маймен жиналып келе жатқан тамырлардың көрінісі. Егер де біз тамырларды тамақтану барысында, тамақ зат алмасу процесінде, бұзылысы кезінде осылай майлар жиналатын болса, бұл майлы табақшалар деп аталады, атеросклеротическая бляшка. Осы бляшкалардың қан қысымы көтерілген кездегі спазм болады, қан тамырлардың тарылуына байланысты, мынау тамыр өзі табақшалардың дарылуы болады. Сол кезде инфаркт жағдайы болады. Сол кезде тамырлар осы майлы табақшалардың жарылуына байланысты инфаркт жағдайы кезінде жүрек тамырларында осындай тромбпен бітелу көрінісі болады. Жүрек тамыры бітелмес үшін не істеуіміз керек? Тамақ ішіп алдық. Жүрек тамыры, қан тамыры бітелмеу үшін ең бірінші кезекте тамақты ішіп болғаннан кейін жүру керек. Міндетті түрде жүру керек. Ол тамақтың қандай сапада болғаны өте маңызды. Әсіресе жатар алдында көп
тойып тамақ ішпеу керек. Алтыға дейін тамақтанып алса, ол жеңіл қорытылатын ас болу керек, жеңіл тағамдары. Ол кезде біздің жүрегімізге ешқандай ауырлық сезім болмайды, ауырлық сезім болмайды. Егер де адам тоя тамақтанса, жүрекке біз артық жұмыс тауып береміз. Жүректің қан жиырылуы күшейіп, осы атеросклероз табақшалардың жарылуына немесе инфаркт жағдайына алып келуі мүмкін. Рахмет сізге, Ақбота ханым. Орныңызға жайғассаңыз болады. Енді бірден жүрегіміз шаншып ауырса, бірден кардиологқа емес, терапевт маманына жүгінеміз ғой. Өзіңіз айта өтсеңіз, тек қана жүректің бір-екі рет шаншып ауырды деп айта салады, одан кейін ары қарай дәрігерге баруды доғарады деген сияқты, артық жұмыс жасап қойдым, мен бүгін көп тамақ ішіп қойдым деп жатады, бірақ артынша ұмытып кетеді. Толқын ханым, өзіңіз айта өтсеңіз, жүрек шаншып ауырса не істеуіміз керек? Жаңағыдай инфаркты да айтып жатырмыз, инфарктің алдын алу үшін не істеуіміз керек? Қайырлы күн, көрермендер. Жүрек ауруы басталған кезде үй жағдайында бірден таза ауаға шығу керек, есікті ашу керек, физикалық жұмысты тоқтату керек. Жаңағы жүрегім ауырды деп үйде жатуға болмайды. Бірден 103-ге звондап шұғыл жедел жәрдем шақыру керек, немесе терапевтке жүгіну керек. Егер де қолда үйде жағдайында болса, жүрек шаншып ауырған кезде нитроглицерин дәрісін тіл астына қою керек. Әрбір 5 минут сайын ол жаңағы жүрек қан тамырларын және де вазодилататор дейді капилляр сақ қан тамырларды кеңейтіп, оттегі тасымалданып, жүрекке қан айналу процесін жақсартады. Сол үшін үй жағдайында жүрек ауырсынуы деп бекерге қарап болуға болмайды. Жүрек ауырлары ауырған кезде мүмкін ол асқазанның жылдауы мүмкін, асқазанмен де шаттырып жатады, немесе ауа жетпей демікпе, бронх демікпесі дейді, или болмаса бронхиальная астма, осымен де шатастыруға болмайды. Сол үшін егер де анамнезінде артериалық гипертонияда учетте отырған адамдар болса, уақытылы гепатинзиндік препараттарды ішіп тұру керек. Қан сілту дәрілерінде уақытылы дәрігердің тағайындаған дәрісін уақытылы ішіп отыру керек, және де өз бетімен дәрілерді үзіп тастауға болмайды. Енді қараңыздар, біз жаңағыдай грипп деп жатамыз, бас ауруы болса бірден үйде бар дәрілерді ішіп аламыз, грипп болса жаңағыдай ыстық шай деп жатамыз, әртүрлі. Бірақ жүрек ауырған кезде ең алдымен не істеуіміз керек? Ең алдымен сол оттегіні таза ауаға шығу керек, үйді терезелерін ашу керек, енді үй жағдайында болған кезде. Сол давлениесі үйде қан қысымы жоғары болса, қан қысымын өлшеп, жаңа гипертониялық дәрісін ішу керек, немесе аспириннің 1/4 бөлігін ішу керек қанды сылту үшін. Енді жүрек ауруларының жиі кездесетін түрлері ревматизм, гипертония, жүрек демікпесі, қан тамыр неврозы, миокард инфаркты, осындай сияқты түрлері бар. Қазір біздің елімізде ең жаңағыдай кең таралған түрі қандай, және де оның алдын алу үшін не істеуіміз керек? Ақбота ханым, өзіңіз айта өтсеңіз. Бізде ең кең таралған түрі ол көбіне жүрек миокард инфарктісі болып табылады. Ең бірінші кезекте артериалды қан қысымы осы миокард инфарктісін алып келетін бірден бір себеп болады. Үшінші жағдайда өзіңіз айтып отырғандай жүрек қақпақшаларының зақымдануы, ол ревматизмге байланысты жағдай болады. Ол жүрек қақпақшаларының зақымдалуына байланысты жүрек ырғағы бұзылысы кетеді. Артериалды қан қысымы жаңағы қалпына келмеген жағдайда асқынған түрі болса, жүрекшелердің көлемі ұлғайып, ол да жүрек ырғақ бұзылысын алып келеді. Жалпы миокард инфарктісі дегеніміз қандай? Оны қалай анықтаймыз? Бірден жүрек шаншып ауыра ма, жоқ әлде ұзақ уақыт оның минуты бар, бір 20 минуттан аса ауыратын болса деген сияқты? Миокард инфарктісі кезінде ең бірінші кезекте жүректің кеуде тұсындағы қатты ауырсыну. Ауырсынудың түрлері болады, ол басып ауыруы мүмкін, күйдіріп ауыруы мүмкін, шаншып ауыруы мүмкін, кейбір кезде қыжылдатуы мүмкін. Көп жағдайда сол кезде
ол ауырсыну жотаға беріледі, оң қолға берілуі мүмкін, сол қолға берілуі мүмкін, кейбір жағдайда асқазан аймағына берілуі мүмкін. Ол инфаркттың орналасуына байланысты, егер де жүректің алдыңғы бөлігінде орналасы, көбіне алдыңғы бөлігіне тарап, сол қол жаққа қарай тарайды. Егер де жүректің артқы бөлігінде инфаркт болса, ол онда асқазан тұсына берілуі мүмкін, немесе жотаға қарай берілуі мүмкін. Ақбота ханым, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды қоя берсеңіз болады. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба? Қазіргі сұрағым бар еді. Менің жолдасының жүрегі жиі шаншиды. Үнемі жаңағы жолда жүріп келе жатсақ та үйде де жиі шаншулар болып тұрады. Одан кейін біз талай рет жаңағы ЭКГ дейді, кардиограмма дейді, солардың барлығын түсіреміз, барлығы жақсы. Ешқандай бір ауытқулар жоқ. Бұл неге олай болады? Одан кейін екінші сұрағым, менің атам бір рет инфаркт алған. Енді ары қарай қалай біз оны жақсы күту керекпіз, қалай сақтау керекпіз, сосын екінші ретте болуы мүмкін бе, қауіптілігі қандай, сол туралы айтсаңыздар. Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Айтып отыр ғой, жолдасымның үнемі жүрегі шаншиды, бірақ ЭКГ бойынша барлығы дұрыс деп. ЭКГ өзі, жүректің өзі ЭКГ ол жеткілікті емес. Біз көп жағдайда коронар ангиография, жүрек тамырын зерттеу әдісін жүргіземіз. Сол кезде жүректің тамырын жаңағыдай көзбен көреміз. Егер де 70%-дан артық маймен бітелген жағдай болса, онда ол жерге стенд қойып, инфарктің алдын алу жағдайын жасаймыз. Яғни, Ақбота ханым, осылай жүрек қан тамырлары осылай толып кеткен жағдайда міндетті түрде жаңағы рентген арқылы бұл көрінеді, одан кейін ота жасау керек, е? Сол арқылы ғана құтыла аламыз. ЭКГ бойынша алғашқы белгілері көрінеді, ол жедел инфаркт кезінде ғана, ал инфарктқа дейін кезеңдерде ЭКГ көрсетпеуі мүмкін. Яғни жүректің узиді, клапандық жағдайын, жүректің құрамын, бұлшық еттік жағдайын, жүректің көлемін, мөлшерін көрсетуі мүмкін, бірақ та тамырларды тек қана... Көре алмаймыз. Тамырларды көре алмаймыз, тамырлар тек қана коронарография, жүрек қан тамыр зерттеу әдісін арқылы жүзеге асады. Оны кез келген адам жасай бере алмайды ғой, иә? Оны кез келген адам жасай бере алмайды. Жаңағы кісінің жолдасы учаскелік дәрігеріне барып, ЭКГ, УЗИ, қанның қоюлығын тексеріп, жасына қарай бізде жүктемелік ЭКГ деген бар, велоэргометрия немесе тредмил деген. Сол егер жасы 40-қа дейін болса, сол жағдайды жасау керек, нагрузочная проба дейміз, немесе жүктемелі ЭКГ. Егер де сол көрсеткіш бойынша стенокардияның үшінші дәрежесі анықталса, онда бізге коронарографияға жолдама ретінде бізге беріледі. Ал жедел жағдайда оны күтіп отырмай, жедел жәрдем шақырып, бізге жедел түрде келуге болады. Сонда енді көрермендерге түсінікті болу үшін айта кетейікші, кез келген адам, иә, жаңағыдай инфаркт болмай жатып, сонда жүрегін, жаңағы тамырларын тексере алмайды. Кез келген адам... Жаңағы кардиограмма деп жатырмыз, ЭКГ-ға түсе аламыз оны. Түсе аламыз, оны жаңағы учаскелік дәрігер көрсеткіш бар ма, жоқ па, соны анықтайды. Егер де адам өзі үшін тексерем десе, ақыл түрде өтуге болады, оны чекап деп айтады. Біздің облыстық кардиология орталығында адам өз еркімен өткізуге болады. Ал жалпы оны учаскелік дәрігерге көрінсе, ол көрсеткішті бар жоғын анықтап, бізге жолдама ретінде береді. Көрерменіміздің екінші сауалына да жауап бере кетсеңіздер, иә, атасы инфаркт алған, ол қайталануы мүмкін бе, содан кейін күтімі жайлы айта өтсеңіздер. Инфарктың екінші рет қайталануы мүмкін. Ол уақытылы дәрісін ішпеген кезде күтімі дұрыс болмаған жағдайда қайталау мүмкін. Дұрыс тамақтанбаған кезде жаңағы холестерин мөлшерін уақытылы қарап отыру керек, учаскелік дәрігерге уақытылы барылып, жаңағы қанның қоюлығын тексеріп отыру керек, 10 күн сайын анализ сараптамаларын жасап отыру керек. Қайталау әбден мүмкін. Қанша варианттар, бәрінші біздің кеуде тұсымыз шаншып ауырса, иә, жаңағыдай, одан кейін дәрігерге қаралатын болсақ, бірден кардиограмма жасайды, иә, одан кейін ЭКГ жасайды, бірақ одан түк көрінбесе, ол нелерді неге жасаймыз?
неге кардиограммаға түсеміз, неге ЭКГ-ға түсеміз, әлде одан да бір дүниен анықтауға бола ма? Кеуде қуысында жүректен басқа да мүшелер бар. Біз дифференциальный диагностика дейміз, басқа аурулармен екшеу диагностикасы жасау арқылы біз ЭКГ-ға түсіреміз, УЗИ-ға түсіреміз, өзіміз құлақпен тыңдаймыз, пациентті басып кеудесін көреміз, рентгенге түсіруге болады. Және көп жағдайда жастарда жүрегім ауырып тұр деп келеді. Былай қарасаң, ол қабырғаның арасындағы невралгия болып есептеледі. Немесе пациентте кеуде омыртқасының грыжасы болуы мүмкін, немесе остеохондроз болуы мүмкін, немесе өкпесінде пневмония болуы мүмкін, кей жағдайларда өңеш патологиясы болуы мүмкін. Сол кеуде қуысында орналасқан басқа органдардың ауырсынуы жүректің ауырсынуына қатты ұқсайды. Сол себепті біз екшеу диагностикасын жасау арқылы біз ЭКГ, УЗИ арқылы алғашқы белгілерін анықтаймыз. Ең алғашқы белгілерін анықтап аламыз дейсіз ғой, иә? Енді инфаркт неден болады, иә? Қазіргі кезде жастарда да инфаркт бола ма? Себебі неде? Жаңағыдай үлкен кісілермен жастардың арасындағы инфаркттың айырмашылығы қандай? Соны толықтырып ашып айтып берсеңіздер. Инфаркт аурулары қазір ер адамдарды да, әйел адамдарды да 35 пен 50 жас аралығында қазір жиі кездесіп жатыр. Жаңағы жұмысқа да байланысты. Аз қозғалыста болуы мүмкін, немесе компьютердің алдында қозғалыссыз отыруы мүмкін, жұмысқа да байланысты болады, жаңағы тамақтану процесіне де диетаны ұстамағандықтан, көп мөлшерде жаңағы газированный напиткалар ішуден, тәттілер көп жеуден болуы мүмкін, және жеміс жидектерді аз қолдануынан да салдарынан да болуы мүмкін. Көбінесе сол жаңағы тағамға да байланысты. Соған да көп көңіл бөлу керек. Ең алғашқы жаңағыдай алдын алу ол дұрыс тамақтану, иә, жаңағы спортпен шұғылдану деп жатырмыз ғой, иә. Ал енді балаларға келсек, балалардың арасында да жаңағы жүрек ауруы көбейіп жатыр, иә. Не себепті, мысалы, бұрынғы кездері, мысалы, жаңа туылған нәресте жүрек ауруымен жаңағыдай не себепті ауырады? Ол жаңағыдай жүкті болған кезде анасының жаңағыдай дұрыс тамақтанбауынан, иә, таза ауада көп жүрмегенінен бола ма осындай жағдайлар? Көбіне балаларда кездесетін жүрек аурулары ол туа біткен аурулар болып есептеледі. Ол туа біткен екі жүрекше аралық ақау, туа біткен қарынша аралық ақау және өкпе артериясы арқылы открытый овальный окно дейді, ашық овальды терезе дейді, өкпе артериясымен дұрыс бітіспеуі. Яғни ол жағдай көбіне баланың эмбрионалды сатысында, анасының құрсауында жүрек қан тамыр жүйесі даму барысындағы анасындағы кейбір патологиялар болуы мүмкін. Ол ОРВИ-мен ауруы мүмкін, немесе анемия болуы мүмкін, немесе бір стрессовый жағдайлар әсер етуі мүмкін. Сол жағдайлар анасында бір эндокриндік қандай да бір патология болуы мүмкін. Сол кездегі баланың даму барысында ол әсер етеді. Және де кейбір генетикалық ауруларда сол ақауға алып келеді көп жағдайда. Ал ол туа біткен аурулар болып есептеледі. Ал жүре пайда болған аурулар, олар миокардиттер. Көбіне балалар жиі ангина, танзилит, бета-гемолитический стрептококк деген қоздырғыштың әсерінен клапандардың зақымдануы дейді. Сол жағдайда ол жүре пайда болған ақауларға алып келетін патология. Бірақ оларды міндетті түрде емдеп алуға болады ғой, иә? Оларды дер кезінде анықтап, дер кезінде кейбір жағдайда ота жасамаса да болатын кішкентай ақаулар болады. Ол жүре бара бітісіп кететін кейбір жағдайда міндетті түрде ота жасайтындай көрсеткіштер болады. Ол кезде дер кезінде жасалып, дер кезінде ем шара қолданса, ол асқынулары алып келмейді. Енді балалардың арасында ең таралған түрі қандай жүрек ауруының? Сол жаңа айтып отырған туа біткен ақаулар. Туа біткен көбінесе болады, көбінесе туа біткен ақаулар. Және
көпсіндесі орви, тұмаудан кейінгі миокардиттер, онда дер кезінде тұмау орвиді емдемесе, олда миокардитке алып келуі мүмкін, асқынуға алып келуі мүмкін. Миокард дегеніміз? Миокард дегеніміз, ол жүректің бұлшықеті, миокардит дегеніміз, ол жүрек бұлшықетінің қабынуы, ана тұмау вирустарға байланысты әсерінен болған жағдайды. Көп жағдайда балалар ауыра беретін болса, пневмония деп жатырмыз, суық тиюмен ауырса, ол міндетті түрде жүрегіне әсер етеді ғой, сонда? Барлық жағдайда әсер етпеуі мүмкін, бірақ та балада егер де жүрек соғысының жиілеуі болып, ентігі күшейіп кетсе, онда жүректі узиға түсіріп қою керек алдын алу мақсатында. Енді айтыңыздаршы, қазір үлкен кісілердің арасында жаңағы айтады, энергетикалық әртүрлі сусындарды ішетін болса, жүрегі тоқтап қалады, жүрек жаңағыдай инфарктісіне алып келеді деп, бұл қаншалықты рас, энергетикалық сусындар жүрекке сондай бір инфаркт алатын жағдайда әсер етуі мүмкін бе? Жоқ әлде ол қандай да бір жаңағыдай жүрегі келе пайда болған, немесе басқа да факторлардың әсерінен бола ма сол инфаркт? Бір-екі рет ішкенде болмауы мүмкін, оны кейбір адамдар ұзақ уақыт бойы қолданады. Ұзақ уақыт бойы қолданған жағдайда, ол көп жағдайда жүрек қан тамыр жүйесінің жиі соғуына, артериалды қан қысымының көтерілуіне, ұйқының бұзылысына алып келеді. Ал жаңаға бағанан бері айтып отырған осы факторлардың барлығы жүрек қан тамырларының спазмына, тарылуына, жаңағыдай майлардың жиналуына алып келеді. Сол жаңағы энергетикалық сусындар осы жағдайға алып келетін факторларды күшейтуі мүмкін. Ал енді жаңағы шаншу деп жатырмыз, одан кейін бір ЭКГ кардиограммаға түскен жағдайда айтып жатады, тахикардия деп жатады, жаңа таза ауада көп жүрмесе осындай жаңағы ұшырауға болады тахикардияға деп. Мұны не істейміз, тек қана бізге таза ауа көмектесе ма, сонда жоқ әлде дәрігерге барып міндет түрде бір емін алуымыз керек пе? Ол кісілер енді ондай жағдайда міндет түрде дәрігерге барып қарауы керек. Жүректің ырғағы бұзылған кезде, мысалы, кардиологқа жүгінеді, кардиолог ары қарай мысалға аритмологқа жіберуі мүмкін. Дәрігердің тағайындауы бойынша жаңағы бетті адренаблокаторлар, бисепролол, қанқор, или болмаса метапролол, сондай дәрілерді уақытылы ішіп тұру керек. Жүрегім тарсылдады, жүрегім шаншыды, тағы қандай белгілері бар, жаңағыдай алдын алуымыз, қалай алдын алуымыз керек жүректі мысалы? Шаншып-шаншып қояды, бір демалып аламыз, жаңағыдай одан кейін жүре береміз деген сияқты, дәрігерге бармай-ақ. Айтты отырсы, тахикардия деген ол жүректің жиі соғу, а брадикардия дегеніміз керісінше баяу соғу. Тахикардияға алып келетін себептер өте көп, ол адамда интоксикация жағдай, температура, дене қызуы көтерілген кезде, жедел вирусы аурулармен ауырған кезде, және де қанша безінің қызметінің төменде жоғарылауына байланысы гипертиреоз дейміз. Және де адам қан жоғалтқан кезде, анемия қалып келген кезде, анемиялық жағдайда тахикардия күшейтуі мүмкін жүректің жиі соғысын. Көптеген жағдайда жаңағыдай энергетикалық напиток сусындарды қолданған кезде де жүрек соғысы жиілейді. Ол ең әуелі тахикардияның себебін анықтап алу керек. Не үшін бұл кісінің жүрегі жиі соғып тұр, анализ тапсыру барысында қалқанша безінің қызметін көреміз, гемоглобинін көреміз, ал егер де керісінше, сол егер де анемияны анықтасақ, гемоглобинді қалпына келтіру арқылы біз тахикардияның тоқтатамыз, яғни жүректің жиі соғуы азаяды. Ақбота ханым, енді бізді көрермендер көріп отыр ғой, ең бірінші жүрегіміз ауыратын болса, асқазанмен шатастырып жатырмыз деп айтып жатамыз ғой, пневмониядан да жүрек жаңағы ауруы мүмкін деп. Ең бірінші адам не істеу керек? Көрерменге нақты түсінікті болу үшін айтыңызшы, одан кейін жүректі қанша уақытта бір дәрігерге қаралуымыз керек, жылдап қаралмай жүргендеріміз бар, нақты түсіндіре кетсеңіз. Жылдап қаралмай жүргендер көбіне асқынып келеді, жүрек ұрғағының бұзылысы бар екен білмейтін пациенттер бар. Сол себепті жылына бір рет, өзінің қанша денсаулығы жақсы деп сезінген адам жылына бір рет чекап өтіп тұру керек, яғни анализдерді тапсырып, холестеринін қарап, ЭКГ жүректің узиін түсіріп, жылына бір рет.
Егер де ешқандай ауытқу табылмаса, ол өте жақсы, анықталып жатқан жағдайда дер кезінде дәрігерге көріну керек. Ол профилактика ретінде. Ал жедел жағдайда міндетті түрде жүрегі ауырып бастағанда жедел жәрдем шақыру керек. Жедел жәрдем келгенше алғашқы көмек жаңағы әріптесім айтып кеткендей таза ауа келгенін қадағалап, және тырысып тұрған киімдерін босатып, қан сұйылтатын аспириннің төрттен бір бөлігін ішкізіп, және нитроглицерин деген дәрі бар, үй жағдайында тілдің астына салу керек. Ол жедел жәрдем келгенше тамырды кеңейтіп, жаңағы бітеліп тұрған тамырға жүректің бұлшық етіне қанды жеткізіп, алғашқы көмек көрсетеді. Жедел жәрдем келгеннен кейін тиісті емдеу мекемесіне апарып, сол жақта ары қарай зерттеу жұмысы жүргізіледі. Енді Ақбота ханым, айта өтіңізші, жалпы дұрыс тамақтанбау деп жатырмыз, иә, жаңа өкпенің ауруы деп жатырмыз, жалпы тершеңдік деп айтамыз, себепсіз ентігу, иә, қатты қорылдау, ұзақ уақытқа созылған жөтел, осының барлығы да жүрек ауруының алғашқы белгілері болып табыла ма? Жоқ. Оның барлығы жүрек ауруының алғашқы белгілері болып табылмайды. Оның әрқайсысының, жаңа сіз айтып отырған белгілердің әрқайсысының өзінің ауруы бар. Жаңағы көп тершеңдік деп отырсыз, қорылдау деп отырсыз, оның барлығы жүрек бұлшық еттерінің, жүрек бұлшық еті емес, жалпы тыныс жолдарының бұлшық еттерінің әлсіздігіне байланысты болуы мүмкін. Жаңағы қалқанша безінің қызметінің бұзылысына байланысты болуы мүмкін. Сол себепті қорылдайтын адамның жүрегі ауырады екен. Мысалы, бірақ сондай сөз тарап кеткен, иә, түнде қатты қорылдайып, одан кейін менің жүрегімде қандай да бір ақау бар деп ойлайды көбісі. Көп жөтелетін адамның жүрегі ауырады екен деген ол қате ұғым. Сол себепті оны маманға барып, толыққанды тексеріп, сөйтіп диагноз қою арқылы емін қолдануға керек. Ең әуелі дұрыс диагноз, содан кейін барып дұрыс ем жүреді. Сол себепті өз бетінше ем қолданбай, маманға жүгінген дұрыс. Енді жаңа айттым ғой, бірден кардиолог маманға барамыз ба, жүрегіміз шаншып ауырса, жоқ әлде кардиолог маманға барамыз ба, қалай істейміз, қандай анализ тапсырамыз қан талдауларын? Айта өтіңіз, бірінші жүрек шаншып ауырған кезде олар міндетті түрде терапевтке келеді. Терапевт оны белгілі сараптамаларға жібереді, кардиограммаға. Сөзіңізді бөлейінші, Толқын ханым. Біздің басымыз ауырса, иә, не болмаса басқа да жағдайлар болып жатса, жаңағы жедел жәрдем келеді ғой, жедел жәрдем міндетті түрде кардиограмма ма, ЭКГ ма түсіреді, иә, міндетті түрде. Жаңағыдай түсірмесек болмайды деп жатады. Бұның қандай да бір көмегі бар ма, жоқ әлде ол жай ғана бір тексеріс па жүректің? Жоқ, бұл жерде жедел жәрдем келген кезде электрокардиограмма жасау міндетті түрде. Бұл жерде жүректің ишемиялық ауруы ма, әлде болмаса инфаркт па, жүректің инфарктісі ма, сонысын байқау керек біз. Сол үшін жүректің инфаркт миокарда дейді ғой, ол кезде жаңағы электрокардиограммада қуытысын кездесуі мүмкін, немесе есті деп енді дәрігер ретінде жаңағы линиядан жоғары немесе төмен соны байқау үшін бірінші жаңағы инфарктті исключить ету үшін кардиограмма жасаймыз. Ол негізі міндетті түрде. Егер де кардиограммада қалыпты жағдайда болса, онда ары қарай біз уже дәрігерге қарай жүгінеді. Учаскелік дәрігер ары қарай уже сараптамаларға жібереді. Жалпы қан сараптамасына және де биохимиялық қан сараптамасына ол жерде барлығы көрінеді ғой, иә, ондай қан сынамаларды холестеринге жібереміз, мысалы жаңағы глюкоза дейді, қантқа қараймыз, жаңағы креатинин, мочевина, общий белок, бүйректің қызметі қалай болып тұр, соған да қараймыз. Айылта аясты бүйлерубин деп ол жаңағы мүмкін бауыр жақтан да зақымдалып жатқан шығар, ақау кетіп жатқан шығар, сол жаққа да көп мән береміз. Жаңағы қанның сұйылтуы дейді, плазма ой мұны деп жатамыз, соған да жібереміз. Оның бәріне қадағалап отырамыз. Одан кейін көбінесе ата-аналардың қорқатын бір жайты бар, иә, балам өте қатты қорқақ деп жатады, иә, кез келген заттан қорқуы мүмкін, иттен қорқуы мүмкін, иә, қараңғылықтан қорқуы мүмкін.
ондай балаларды бір жүрегінде ақау бар деп айта аламыз ба? Жүрекпен қатысы бар ма? Қатты қорқу мысалы. Қорқу жүрекке қатысты байланысты болмауы да мүмкін. Бірақ дәрігерлерге айтқан жағдайда, мысалы, міндетті түрде кардиограмма жасатуымыз керек. Я балаңыз үнемі жаңа қорқа беретін болса деген сияқты мамандардан естіп жатамыз ғой. Жаңа әріптесім айтып кеткенде, мүмкін ол балада жүрек ақаулары туа біткеннен де болуы мүмкін. Жаңағы открытое овальное окно дейді ғой. Может, ол 3 жасқа дейін ол нормада қалыпты жағдайда болады. Егер ол сол несі өзгерісте болса, біз онда ары қарай уже тексеріске жібереміз. Ақбота ханым, сіз не дейсіз? Қорқу сезімі жүрек патологиясы деп айта алмаймын. Ол баланың, әр баланың өзінің эмоционалдық қабылдауы. Алайда ол үрей сезімі, жүректің қатты соғуы, жүректің кейбір патологияларында болуы мүмкін. Сол үшін алдын алу мақсатында ЭКГ жасауымыз керек, қай жаста болса да, егер де балада сондай көрсеткіш болса. Сосын жаңағы айтып отырғандай, басым ауырып тұрса, ЭКГ түсіреді деп айтып отырса, оның қандай қатысы бар деген сияқты. Жедел жәрдем келген кезде ЭКГ міндетті түрде түсіріледі, себебі ең бірінші кезекте жүректің өткізгіштігінің бұзылуы деген аурулар бар, жүрек инфарктісінен бөлек. Сол кезде ЭКГ бойынша жүректің өткізгіштігін де қараймыз біз. Яғни жаңағы брадикардия деп жүректің баяу соғуы деп айттық қой, сол соның барлығы анықталып көрінеді. Соның барлығы ЭКГ бойынша көрінеді. Мысалға жаңағы басы айналып есінен танып қалу сезімдері болса, ол кейбір жағдайда тек қана бас ауруында емес, ол жүректің өткізгіштігінің бұзылысы кезінде де болады. Оны біз жүрекше қарыншалық блокада дейміз, атриовентрикулярная блокада. Немесе синус түйінінің әлсіздігі, синдром слабости синус узла. Вот, сол ЭКГ түсіру барысында көрінеді. Сол кезде ана пациентті бірден біздің орталыққа алып келеді, біз алғашқы көмекті көрсетеміз. Түсінікті. Яғни сіздердің айтуларыңызша, басымыз ауырып тұрса да, жүрегіміз шаншымауы мүмкін, иә, бірақ жүректе жаңағыдай қандай да бір ақау болуы мүмкін ғой, иә. Енді көбісінен естейміз ғой, жаңағы жедел жәрдем келгенде менің басым ауырып тұрса, бұл кісілер жаңағыдай менің кардиограммаға түсіріп жатыр, иә. Не себепті? Енді көбісі білмейді ғой, барлығы дәрігер емес, иә. Сондықтан көрерменге түсінікті болу үшін осы сауалды қойған едім, өздеріңіз түсіндіріп кетсеңіздер деген ойда. Енді студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жалпы жүрегіміз ауырмасын дегіміз келеді. Енді жүрек адамның ең басты жаңағыдай адам өмір сүруіне, адамның күнделікті қимыл қозғалысына басты былай тілде айтқан кезде мотор деп айтамыз ғой, иә, сол жүрегіміз тоқтамасын дейік. Енді өздеріңіз көрермендерге бір ауыз жаңағыдай алдын алу не істеуіміз керек, соны айта өтсеңіздер. Мархабат. Жүрек ауырмас үшін не істеуіміз керек? Жүрек ауырмас үшін уақытылы дәрігерге қаралып тұру керек, уақытылы тағайындаған дәрі-дәрмектерді ішіп тұру керек. Өз бетімен тоқтатуға болмайды. Жүрегімізді өздігінен емделуге болмайды, жүрек ауырған кезде. Өз бетімше емделуге болмайды. Ақбота ханым, кардиолог ретінде. Иә, кардиолог ретінде айта кететінім, көбісі жүрек ауыру, жаңа айтып отырмын ғой, жүректің ауырсынуы беріледі. Жотаға берілуі мүмкін, қолдарға. Кейбір пациенттерде атипиялық түрі бар. Яғни басқа ерекше түрі ауырсынудың ерекше түрі, кейбіреулердің ауырсынуына төменгі жаққа берілуі мүмкін, кейбіреулердің ауырсынуы мына бел тұсына немесе асқазан аймағына берілуі мүмкін. Сол кезде көбісі біреусі стоматологқа кетіп қалуы мүмкін тісін емдетуге, біреусі асқазан ауруын емдетіп асқазан тексертіп жүрген кезде көп жағдайда инфаркт алып қалу қаупі бар. Сол жағдайда соған көп ауырсынуға көп мән беру керек. Алғашқы үрей сезімін тудыртуы мүмкін. Ауырсыну жүректің жаңағы сол қолға берілуі мүмкін, жотаға берілуі мүмкін. Сол жағдайда бірден маманға жүгініп, жедел жәрдем шақыртсаңыз, ары қарай екшеу диагностикасы жасалады.
енді бұны айтқаныңыз дұрыс болды, өйткені көп жағдайда өзімізде дәл солай жасап жатамыз, иә, асқазанымызды тексертіп жатамыз, иә, басымыз ауырса жаңағыдай басымызды рентгенге түсіріп дегендей, иә, бірақ оның барлығы жүрекпен де байланысты болуы мүмкін дейсіздер ғой, иә. Студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз сіздерге. Қымбатты көрермен, осымен біздің уақыт тамам. Мен өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.